Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Асларына телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы, режиссер, кинодраматург Данияр Саламат Мырза. Дәке, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Ендіше рұқсат болса бір әңгімемізді бірден қыздырып ала жөнелсек. Данияр Мырза, осы сіз бір табиғатыңыздан салмақты, бір өмірге байсалды қарайтын жан болып көрінесіз. Бірақ бір балаларға арналған юморлық бағдарлама түсіресіз. Бір жан түкпіріңізде, бір балалық шағыңызда бір орындалмай қалған дейміз бе екен, бір көрсете алмай қалған дейміз бе екен, бір еркеліктің әсері емес пе осы? Жоқ, олай деп ойламаймын. Себебі мен үйдің кенжесі болдым ғой. Үйдің ең кішкентайы болдым, сол себепті маған біраз ілтипаттар да болды, назар да аударылды, менде еркеліктер де болды, біраз еркектер болды. Бірақ енді адам өзінің табиғатынан бәрібір алыстап кете алмайды ғой. Негізі өзім табиғатым бойынша жаңағы дұрыс байқадыңыз, сәл бұйығы, сәл ынжықтау, көпшіліктен тасалау жүретін сондай мінезім бар. Соған қарап әрине оған қарама қайшы әлгіндей жанр жаңағы балалардың шулы ортасы болмаса ойын күлкі болмаса әлгіндей юморлар маған шынымен де қарама қайшы нәрсе секілді көрінуі мүмкін. Бірақ негізінде олай емес, мені бұл жерде еліктіріп тұрған, болмаса тартып тұрған өзіне бұл бала, баланың табиғаты және баланың әлемі. Баяғыда біз ана әкім ағайдың курсында оқыдық қой, ол кісі үлкен драматург, ол кісінің жанды драматургтер жүрді. Сол кісілерден еститіндікті бұл ең бірінші үлкен шығарма жазған кезде балаларды кіріктіру, олардың әлемін зерттеу, бұл өте бағалы нәрсе және өте қиын дейтін еді. Соған орай олар бір мысал айтатын, мысалға сол кездерде драматургиялық шығармалар театрларға бөлінетін, сол жерде бағаланған кезде балаларға арналған драматургиялық шығармалар жоғары бағаланады, яғни бағасы жоғары болады екен. Яғни оны балалардың әлемін зерттеу үшін белгілі бір дәрежеде шеберлік те қажет екен. Сол себепті маған бірінші баланың таза әлемі қызықтырса, екіншіден шеберлікке деген ұмтылыс болды мүмкін. Ал осы бір балалар тақырыбына қалай келдіңіз өзіңіз? Неден бастадыңыз? Мен тағы ұстазым Сатыбалды Нарымбетов айтатын еді, шығармада баланың жүруі ол бір іңкәрліктің, әдеміліктің, тазалықтың жүруі деп те, соның бір белгісі, соның бір символы секілді нәрсе дейді. Менің де жаным соған құмар болған шығар деп ойлаймын да, бір тазалыққа, шығармашылықтағы тазалық, ондағы іңкәрлік, ондағы ізгілікті бір көрсету ретінде соның бір белгісі ретінде сол балаларды кіріктіріп отыруға тырыстым. Шынымен де менің шығармаларым ең бірінші осы балалармен кішкентай миниатюралар түсіріп басталған кездерде сол балалармен жұмыс басталды. Киноға келген кезде де ең бірінші менің әкем екеуміз деген фильмде басты кейіпкер бала болды. Әкесі мен баласы, екеуі де. Яғни әртүрлі бір баланы жүруі бір заңдылыққа ұласып кеткен секілді содан бері. Осы сіздің буын, одан кейінгі тіпті біз де бір осы ералашты көріп өстік. Сіздің бір әуелгі қалай мақаныңыз, қазіргі түсіріп жүрген этюдтеріңіз осы қалыптасқан дүниелерден бір несімен ерекше? Ералаштарды. Жалпы осы қазақ баласына бір қалай езу тартқызуға болады? Ералаштың енді тарихи тереңде жатыр ғой енді. Ол үлкен кино журнал ретінде көрсетілді, яғни бұрынғы фильмдер болатын болса, оның алдында көрсетілгенде ол үлкен көркем дүние ретінде қатты бағаланды. Яғни оған киноға қойылатын бүкіл заңдылықтар мен бүкіл талаптар соған да қойылды. Ал енді біздің мына фильмімізде дәл ондай мемлекет тарапынан басқа да бір белгілі бір телеарна тарапынан ондай қызығушылық болмағандықтан біз сәл пәл қарабайырлау деп айтсақ ыңғайсыз болады, жұпынылау болу, заңдылық жұпынылау болу. Бірақ ал ерекшеліктеріне айтып келетін болсақ этникалық ерекшеліктер, мысалға досым бар ғалым Смағұл деген карикатурист, сіз жақсы білесіз, жақсы карикатурист, сол жігіттің мынандай бір карикатурасы бар да. Бір автобустың ішінде екі әйел сөйлесіп тұр да, біреуінің аузынан ақ ит шығып баратыр, біреуінің аузынан көк ит кіріп баратыр. Яғни бұл екеуінің ұрысуының белгісі де, екеуі ұрысып тұр деген сөз де, яғни аузынан ақ ит кіріп көк ит шықты деген сөз бұл қазаққа ғана тән тұрақты тіркесті, қазақ қана айтылатын. Яғни оның этникалық ерекшеліктеріне сай жасалған дүниеде. Бізге де сонда нәрселерді қадағалауға тырысамыз, біздің өзімізге тән, өзіміздің ұстанымызға сай, өзіміздің ибалығымызға, өзіміздің көптеген тыйымдарымызға да кейде орайластырамыз. Қазақ әзілдерімізге де сай. Солардың ішінен әзіл жақсы бір
езу тартқызар дүниелерді іздейміз. Сол арқылы құрамыз. Осы арнайы бір тапсырыспен сүрілсе де, осы бәйтерек деп аталатын сіздің фильміңізде, бір менің көзқарасым әрине бір жылы бір ағыс бар сияқты көрінеді. Бір осы туындыда сіз бір ойыңыздағыны көрсете алдыңыз ба? Менің атым Қожа деген фильмді көрем да, Абдулла Қарсақбаевтың. Мен қатты қызығымды. Қаншама тер төгілді, қаншама жұмыс жасалды, қан үлкен жұмыс көрінеді. Және ол өте жауапкершілікпен қараған ол фильмге ма көрініп тұр. Соның арқасында ол қазір тарихта қалды. Біздің қазақ фильмдері қандай деген кезде соны көрсететіндей фильмдердің бірі, яғни бірегей деп айтуға болады. Ал мен сол тұрғыдан өзіме сын көзбен қараймын да, шынымен де мен көптен қателіктер жібергенім және оған өте жауапсыз қарағанымды түсінемін да. Мысалы, маған меруерт апа Мөтекешова сол кинода бір рөл сомдайды, апасын, әжесін сомдайды, жаңағы баланың, Шанжар деген баланы. Сонда ол кісі маған айтады. Астанаға шығарып салып тұрған кезде, әкешесі бәрі шығарып салып тұрғанда ортасында мен болуға тиісті едім ғой дейді да. Ол менің бір жауапкершілігімнің төмендігінің бір көрінісі да ол. Ал сол секілді қаншама қателіктер жібердім да, мен оны көріп отырам да ойлаймын. Сол себепті мен шынымен де қиналам. Шіркіндай, мына жерде бұл енді кино бір-ақ рет жасалғаннан кейін оны ол спектакль емес, қайыра оны жаңғыртып отыратын, оны ұштап отыратын, оған жауапкершілік қажет екен. Жалпы менің бұл жердегі тағы бір сұрайын деп отырғаным, бір шығармашылық адамын бір тапсырыс аясына бір қамап қою дейміз бе екен, жалпы тапсырыспен жұмыс істеудің қиындықтары қандай екен? Тапсырыспен жұмыс істеу өте қиын, өте шынымен де өте қиын. Мысалға, ол тапсырыс деген сөз белгілі бір идеяны, белгілі бір адамның ойын ол өзіңіздің еркіңізден тыс орындауға тура келеді. Бірақ зеңбіректен соқа жасап шығуға болатын секілді, ол әлгі идеядан да жақсы нәрсе суырып алуға болады. Мысалға, ең бірінші оның бірінші вариантында, енді бірінші жоба кезде ол дайын жоба ретінде ол қарастырылып жатты. Бәйтерек деген фильм, біз балалар фильм жасауымызға тиісті дайын жоба болды. Ол тіпті оның сценарийі де болды. Оның сценарийінде біздің астанадағы бәйтерегіміз аспанға ұшып кету керек болған, ол жарылу керек болған, или жарылуға біреулер икемдеу керек болған болады деп, сондай бір сәл пәл қорқыныштылау, сәл пәл қатыгездеу, сәл пәл мына біздің батыстық экспансияның несіне қойына кіріп кеткен бір кино тәсілдер, соған лайықталып жасалған проектте. Маған жүктелген нәрсе сол кезде Сламбек Тәуекелұлы деген бізде бас редактор болды, сол кісі айтты, осыны қазақыландырып біздің өзіміздің дүние танымымызға сай жаса деген бір тапсырма болды да. Мен оны барынша жасадым деп ойлаймын. Барынша идеологиялық тұрғыдан мен оны өзіміздің ұғымымызға, өзіміздің ұлтымызға сай дүние жасап шықтым деп ойлаймын. Және ол фильмдердің бір қиыншылығы, ол белгілі бір оның міндетін атқарғаннан кейін ол тоқтап қалады мысалға. Мысалы советтік фильмдер да, белгілі бір өзінің міндетін атқарғаннан кейін ол тоқтап, одан кейін көпшілікке қызықсыз болып қалады. Ал менің арманым, сол кездегі менің ойым болды, ол ешқашан тоқтамаса дедім да, ол өзінің адами құндылықтарымен, адам психологиялық зерттеулерімен, болмаса өзінің сюжеттік қиюластырумен, қызықтарымен ол адамзатқа қызмет ете бір шығыстарға деген ой болды. Мен оны жарым жартылдай хал қадірін күйінше орындадым деп ойлаймын. Жақсы. Дәке, енді сіз түсірген тағы бір фильм «Әкем екеуміз» жайлы бір сұрақ қойсам. Жалпы осы фильмде сіз бір әлеуметтік бір үлкен ой қозғайсыз. Бірақ менің сұрағым келіп отырғаны, бір енді ол жерде бір бала қандай болса да бір өзінің әкесін жақсы көреді ғой. Бір ол фильміңіздегі әке неге бір қорғаншақ, неге бір сонша бір жасық? Иә. Неге ол өзінің бір несібесін біреудің қолына ұстата салады дегендей? Иә, ол қазақ фильмінде қаралып жатқанда да жасалған нәрсе. Бұл жігіт емес па, бұл еркек емес па, неге еркекке тән, біздің өзіміздің шығыстық еркектерге тән нелерге бармайды дейді, әрекеттерге бармайды дейді да. Бірақ мен қалыпты біздің схемаға сай еркектерден сәл пәл бөлектеу жасауға тырыстым да, өйткені ол схемаға сай еркектердің образдары, ер адамдардың образдары біздің кинода көп еді да, әдебиетте де көп жасалып жатқан нәрсе болды. Сол себепті мен оның образын сәл пәл басқа, сәл пәл ынжықтау, сол арқылы мен біздің қоғамдағы дәрменсіздікті көрсетуге тырыстым деп ойлаймын. Мысалға, мен ойым мынау болды да, қарап тұрсаңыз ол әкесі мен баласы общежитиеде тұрады, жатақханада тұрады. Баяғыда біз егер режиссерлер ауылдық сюжеттер жасауға шебер болатын болса, ал қалалық қазақтың
образын жасау керек болды. Қалалық қазақ қандай қазақ? Қалалық қазақ егер ол қаланың тіршілігіне сіңіп кетпесе, ол қазақы өзінің қалпын, табиғатын сақтаса, ол қашанда изоляцияда тұрады. Өйткені қала ол басқа әлемде, қала ол көбінесе орыс ұлтының мәдениетіне сай жасалған еді 90-шыларға дейін, қазірдің өзіне дейін олардың. Сол себеп бұл изоляцияда тұрған қазақ ұлтының бейнесін жасаған еді. Ол мысалға оның өзінің әлемі бар ол жерде. Общежитие, мектеп, базарда осы үшеуінің ортасына шықпайды. Ал сырттан бір адам келетін болса, сырт әлемнің бір өкілі келетін болса, ол мүлдем бұның табиғатына сай емес. Мысалға есіңізде болатын болса, ол жерде Жанна деген бір әйел, орыс тілді бір әйел келеді бұның әлеміне, кіреді, общежитияға келеді. Ол мүлдем басқа да, ол бұның табиғатына мүлдем қарсы, бұның әлеміне мүлдем қайшы дүниеде. Мен бар жасаған нәрсем, және ойым ол шындықтан ауытқымау, яғни сондай адамдардың, дәрменсіз адамдардың болатыны, содан ауытқымау, сондай образ жасау. Екінші мәселе изоляциядағы қазақтың, изоляциядағы біздің ұлттың мүшелерінің халін көрсету болды да ол фильмде. Сол себепте сондай образдар жасадым. Содан кейін тағы да бір ойым болды, мысалға біздің әлем әдебиетінде Хемингуэйдің, мысалы Эрнест Хемингуэйдің алып келген әдісі бар да, ол эстетика айсберга, прием айсберга. Мысалы, айсбергтің көп білік судың астында жатады. Бұл фильмде де мен көп нәрсені астына тыққым келді да, ол сол біздің әлем әдебиетіндегі бар приемді мен ана киноға алып келуге тырыстым да. Яғни бұл жерде көптеген сұрақ болатын, бұл не ауызыр, бұл жерде неге үнсіздік көп, бұл жерде неге көп нәрсе ашылмайды, неге бұл аяқталмайды дейді де. Яғни бұл жерде мен көбінесе көрерменнің соңын өзіне тастадым да, яғни айсбергтің түбін сақтап қалуға тырыстым. Сосын тағы да кімнің, Кончаловскийдің бір сұхбатында қарап отырсам, Бристонның мынандай бір сөзін айтады, ең жауапты нәрсе дейді да, экрандағы бар нәрсеге. Байына сен жауапты болуын керек дейді. Яғни сіздің көріп отырған нәрсеңізге режиссер жауапкершілікте болу керек дейді да. Ал одан да қиын жауапкершілікте болуы, ол оның экранда көрсетілмеген жағы. Яғни оның ар жағындағы идеясы, болмаса оның ар жағында көрсетпек ойын бәріне, ол жағынан қателеспеу керек да адам. Яғни ол басқа жат, басқа бір идеяға, болмаса басқа бір нәрсеге тарт кетпеу керек да. Осы әңгімеңізден шығатын тағы бір ойдың ұшығы, жалпы бір сұхбатыңыздан бір оқып едім, бір сіз өзіңіздің әріптестеріңізді дейік, қазақ режиссерларын жалпы бір екі топқа бөліп қарастырғандай болып әсер қалдырасыз. Жалпы енді одан бері де бір 5-6 жыл өтіп кетті, бірақ қайсы сіздің ойыңызша бір топтағы режиссерлардың десі бір дені артты? Бір қазақ ойлы, қазақы болмысты бір режиссерлардың бір позициясы нықтала түсті ме, әлде керісінше ме? Шынымен де бір екіге бөліп айтқаным бар еді, ол бірінші бөлігі қазір біздің режиссерлардың түсіріп атқан ол плакаттық фильмдер де. Енді плакаттық фильмдер дегеніміз мемлекет тапсырыспен, яғни біздің қазіргі идеологияға көмектесетін, біздің мемлекеттің алдыға қойып отырған мәселелеріне сол дем беретін дүниелер түсіруде. Ондай режиссерлар іріктеліп қалды және олар бар, олар тұрақты түрде жұмыс істеп жатыр. Екінші нәрсе ол коммерциялық бағыттағы фильмдер. Яғни жанрлық бағытта фильмдер, атыс шабыс, болмаса балаларға арналған фильмдер, жанрлық фильмдер, болмаса комедиялық фильмдер қазір көп болып отыр ғой, көбінесе комедиялық фильмдер көп болып жатыр. Мен сол кезде үшінші бағытты ұмытып кеттім айтуды. Үшінші бағыт ол артхаус, яғни авторлық фильмдер. Авторлық фильмдер түсіріп жатқан адамдар бар, бірақ олардың фильмдері көбінесе көрермендерге жетпейді және олардың авторлары да көрермендерге беруге аса құлықты емес, өйткені түсінбейді деп те ойлаймын. Мүмкін олардың мақсаты басқа, мүмкін шетелдерге мойындату керек шығар, иә, өзіндік бір амбициялары болуы мүмкін. Сол бағытымен үшінші де бағытта бір. Ал енді маған ең, қазір сіз өзің ұлттық фильмдер туралы айтып қалдыңыз, иә, ең маған қатты жаныма бататын нәрсе бұл ұлттық бағыттағы ұлттық фильмдерді көп болу және сол ұлттық фильмдерді тудыратын тұлғалардың, яғни режиссерлардың өспей жатуы мен ойландырады. Одан бері 5-6 жыл өседі ол нәрсе әлі соғалып жатыр. Бізде ұлттық фильмдер жасайтын режиссерлар, ұлттық режиссерлар, оларды жасау үшін ең бірінші баланы бастан демекші, оларды бірінші оқыту орнында неден бастау керек? Қазақ тілді жастарды, болмаса әдебиетті білетін жастарды, болмаса сол қазақтың мәдениеті мен әдебиеті мен тарихын терең білетін жастарды қабылдап, ол кәдімгі мақсатты түрде дайындалмаса, егер режиссураға, Тарковский айтады, к
кім болса сол жалына жармасатын бірақ өнер бар дейді, ол кино дейді да. Себебі мысалы киноны кинода коллективтегі өнер ғой. Мысалы режиссер көбінесе тасада қалып қойып мүмкін. Мысалы сценаристке өзінің сценарийін алып береді. А оператор келеді де, жақсы оператор болса оны сценарий қарабақ түсіре береді да. А оны қазір режиссер монтажы деген ұғым бар. Ол монтажға монтаж жасап береді да. А режиссердің тіпті істейтін жұмыс алмайды. Сол себепті де бұл киноның жалынан кім болса сол жармаса алады. Жармасу құқылы да, сосын жармасу оңай да өте. Әлгіндей нәрсе адамдарға көмектесе, арқа сүйейді да. Сол себепті мен осындай болмаса екен деймін да, ол мақсат түрде да, ол сонау неде оқу орнында, ұлттық бағытта, ол ұлттық дүниеде туғызады дейтін адамдар іріктеліп дәл сол жерде мақсат түрде шығарылса деймін да. Ал қазіргідей ол еркін нәрсемен, ол біздің кинодан көрі, ол развлечениеге, яғни көңіл көтеруге көбірек алып кетті. Неге бір ұлттық кино, бір тарихи сана дегеннен шығады. Өткен жылдардағы көшпенділер болсын, одан бергі жау жүрек мың бала болсын, енді бір қазақ хандығы болсын. Жалпы осы тарихи кино түсіру бір осы үдерісіне қаншалықты көңіліңіз толады? Немесе бір режиссер ретінде сол Абылайдың, Сартайдың, немесе бір Жәнібектің, Керейдің образдарына сіз қандай бір штрихтар қосқан болар едіңіз? Мен бірден айтатын нәрсем, мен Қазақ елі деген сериалды көрмедім. Ал бірақ алдындағы жау жүрек мың балада, болмаса Абылай хан жөнінде пікір айтатын болсақ, бізде бұның бәрі енді қазақты танытатын, патриоттық сезімді күшейтетін, дүниелер жасау керек деген ойлардан туатын дүниелер ғой, соның нәтижесі. Бірақ бұл жерде бір кемшілік, мен байқаған кемшілік. Бұлардың бәрінде ертегілік, ертегі тән, ертегі жанрына тән элементтер көп та. Мысалы, ода бір ненің жүруі, да? Абыз шалдың, абыз адамның жүруі, одан бір жастарды жинап алып, оларды бір қысқа мерзімде бір жауынгер етіп шығаруы, ол бір күнде мынандай болды, бір күнде мынандай болды. Сондай тағы да басқа ертегі ненің, ертегі жанрының элементтері көбірек та бұл фильмдерде. Ал бірақ ертегі жанры әрине жанр ретінде мойнылады, ол дұрыс. Бірақ менің арманым ол фильмдердің ішінде психологиялық ерекшеліктер болмаса, қарым-қатынас болмаса, қайшылықтар, онда тарихи нақтылық деректер болса деймін де, нақты деректер. Біз деректердің көп алып тұрмыз да, мысалы, сөйтіп ертегіге айналып кете береді. Содан кейін тағы да мен қатты қадағалаған келетін нәрсе, образдың даралығы, даралану, яғни ол психология жағынан, басқа образдарын даралану да, ол схемалық түрде қалып қоймай, анау батыр, анау қорқақ, анау неде, ол даралану, ол белгілі бір өздерінің ерекшеліктерін сай дүниежүзі. Осында нәрселер, бұл компоненттер біріккен кезде, ол жай ғана жастар көретін, бала көретін нәрсеге айналмайды, ол үлкен полотноға айналатын еді, үлкен полотноға. Осында полотнолық характері бар кинолар маған арман. Бірнеше жыл бұрын сіздің бір ашық деп аталатын сценарий жазғаныңызды білеміз. Жалпы сол фильмді неге қолға алмадыңыз? Бір шығаруға, таспалауға нендей кедергілер болды? Ақын болу оңай деймісің, қарағым аузында жүрі, ол сыздаған әрбір жараның дейді. Енді ақын болу деген сөз суреткер болды. Суреткер дегеніміз, енді режиссер, суретші, бәріне сен ақын. Сыздаған жараның аузында жүрмесек, онда бізге сында енді, біз суреткер ретінде ол өзіміз жерге тыққанымыз ол. Сол сыздаған жараның бірі осы зұлмат кезең, яғни ол 20-шы жылдардың орта шені, 20-шы жылдардың басы, 21-22 жылдардағы аштық, одан кейін 30-шы, 33-шы жылдар аралында аштық, яғни коллективтендіргі дейін, кәмпеске кезіндегі аштық жылдар үлкен қасірет. Осындай қасірет жөнде біз айтпауымыз, бұлында қасірет жөнде ешқандай тіш жармауымыз, оны үлкен көркем дүние ретінде халқымызға, елімізге көрсетпейміз, үлкен меніңше арымызға сын, және қылмыс деп айтуға болады. Осы тұрғыда мен ойланып кеп, оны қазақ фильмде талқыланды, қазақ фильмде көркемдік кеңес ол кезде бар еді, қазір көркемдік кеңесінің қазір сәл-пәл шатқаяқтап тұрған кезеңі. Онда ол неғылды, онда ол қолданды, онда жақсы пікірлер айтылды, бірақ ешкім оны арғартай өндіріске жіберуге несі жетпеді, батылы жетпеді. Содан бері бұл сүйретіліп келе жатыр, мені осы 7 жыл болды, мен бұны сүйретіп келе жатқаныма, бұны түсірем, бұл менің жақсы көретін өзіме қымбат картина болады. Мен бұл картиналар көбіме өзім перзенттік, өзім сүреткерлік, егер мен сүреткер болсам, бұл мысы режиссерлік.
борышымды өтейм деп мен армандаймын да. Бірақ мен осы арман алдыға сүйреп кетті. Әзірге бұл сол жабулы күйінде тұр. Не демеушісін күтіп тұр, не өзінің кезеңін күтіп тұр деп ойлаймын. Сізді бір жалпы қазақ қауымы бір жас жазушы ретінде бірінші танығаннан хабардармыз. Жалпы қала қазағын кейіпкер ретінде таңдап, оның бір жанына үңілуді бастаған бір толқынның бір өкілі сіз едіңіз. Жаңа әңгіме барысында да өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Жалпы осы кейінгі кездер сіздің жазғандарыңыз неге көрінбей кетті? Әлде жаңағы айтқандай бір жазушылық пен режиссерліктің бір басы бір қазанға сыюы қиын ба екен? Мен былай айтар едім, мен режиссер болу үшін бірінші жазушы болу керек деп айтар едім. Режиссер болу үшін бірінші жазушы болу керек. Өйткені жазушылық дегеніміз не? Әдебиет ол ұлт жан зерттейтін институт қой. Әдебиет ол ұлттың жаны да ол. Әдебиет, яғни біз әдебиетті білеміз, ұлтты дұрыс білеміз деген сөз. Сол себепті ең бірінші режиссер ол өз ұлтын жырлайтын болса, ол өзінің ұлты туралы дүние жасайтын болса, ол міндетті түрде әдебиетті жақсы білу керек. Сол себепті әу бастағы менің мақсатым ол әдебиетші бол. Шынымен де мен прозадан бастадым, проза жаздым, әлінгі мен проза жазу менің арманым. Прозаны мен бәрінен биік қоямын, мен бәрінен шынымен биік қоямын. Ол даналықтың, ол суреткерліктің шыңы деп ойлаймын да ол. Ал бірақ оған көптеген нәрселер кедергі. Мысалға біз 90 жылдарда білесіз, қиын кезең, көбінесе материалдық нәрсе алдыға шығып кеткен кездерде, сол материал қажеттілік, сол кезде бізге материалдық жағынан пайдалы дүниелерді біз іздедік. Соның бірі мысалы кинода. Кинода ол гонорарлық система жүйе, яғни ол сақталды. Ол кино түсірсең, оның гонорарын аласың. Болмаса да басқа да игіліктері бар да ол. Ал материалдық тұрғыдан. Ал прозада ол болған жоқ та. Проза 90 жылдардан бастап ол өзінің материалдық несін жойды. Ол материалдық ешқандай одан пайда келмейді. Сол себепті де біз тіршілік қамымен көбінесе өзімізге пайда әкелетін жағына қарата ауыңқырап кеттік. Ал проза ол қашандай биіктік да, ол биіктік. Ол меніңше ол күндердің күнінде мен осы сценарий жазғанда да көбінесе мен сценарийлерімді киноповесть деп атаймын да. Ол жаңағы прозаға тән көркемдіктерді, прозаға тән нәрселерді мен сақтауға тырысамын. Меніңше мен прозаға қайтып оралатын секілдімін. 90-шы жылдар деп қалдыңыз ғой, осы бір 90-шы жылдарға қатысты да бір сұрағым бар еді. Жалпы бұл сұрағым бір ауырлауы болуы мүмкін, бірақ енді шынайы жауап бересіз деп үміттенеміз. Жалпы осы 90-шы жылдарда бір үлкен өмірге араласқан толқынның өкілісіз ғой. Бір осы жылдардағы толқын буынға бір өмірлеріңізге бір түрлі эксперименттер жасалғанын бір қазір екінің бірі айтады. Бәрі жазып жүр. Осы жалпы толқынға, сол толқынға жұтылып кеткен, осы болмаса сол бір жұтыла жүріп дейміз бе екен, қалай келтіруге болады екен? Жалпы өмірдегі нақты орындарыңызды таппай қалған жоқсыздар ма? Мен тек сіз туралы ғана емес, жалпы сол бір поколение туралы айтып отырмын. Түсіндім, өте қиын қиын кезең болды. Мысалға біз советтік дәуірдің алғашқы кезеңін, сол кезеңдің адам саналамыз ғой, сол кезеңді көрдік, оның жақсылықтарын да көрдік, игіліктерін де. Мысалы ол кезде торсо адамдарына көптеген жақсылықтар болды ғой енді. Біз көбінесе материалдық жағдайды оны іздемейміз. Үй беріледі, болмаса гонорары бар. Мысалы прозада айналысатындардың нелері, кітаптары жиі болмаса да ол шығып тұрды. Одан белгілі бір дәрежеде олар ақша алды. Яғни олардың өмірі бір қалыпқа келген кезең еді. Ал біз сондай бір жақсы кезеңді армандап, енді материалдық игіліктерді армандайсың ғой, бірақ соған іліне алмаған ұрпақ болғаннан кейін ол аузынан емізікті тартып алған баладай бір кішіпе бір аңырып қалған, болмаса бір шарасыз күйде қалған бір шынымен де ұрпақ болдық. Мысалға біздің өз кино саласында да өзім бізде курста, әкім Тарази ағайымның курсына, кинодраматургтердің курсы, енді көбінесе әдебиетшілер болды бізде. Сонда 16 адам түссек кинода. Олар сол әдебиет саласында жүрген адамдар, мысалға киноға келгені осы бір екі үш адамды. Яғни олардың бәрі көбінесе тіршілікпен кетті. Дәке, осы 40-тан асып 50-ге таянған кезіңізде жалпы өткен күндер туралы не ойлайсыз, келешектен не көресіз? Егер біз өткен күнге қарап тоқ аятын болсақ, өткен күндерге қарап біз өзімізге өзіміз риза болатын болсақ, өткен күндер болып бізге кеудемізге қуаныш кернеп бір қанаттан тұратын болсақ, онда адам ретінде
жойылғанымыз, болмаса адам ретінде біз қалпымыздан айырылғанымыз деп ойлаймын. Өйткені көбінесе маған өкініштер түседі. Өткен күнден мен өз дәрежесінде білім ала алмадым деп те, көп жағдайда бекерден бекер, көп нәрсе, әр нәрсенің басын шалып, әр нәрсеге қарайлап, біреу маған бірдеңе беретіндей, біреу маған мен жарылқайтындай көбінесе қарайлап атқан сәттер болды. Өйткені жаңа айттым ғой, бір фармасын, екі фармасын өткенде біз бейімделе алмай жатты деп. Сол кезде де әуре сарсанға түсіп, көп нәрсені жіберіп алып, енді көбінесе алаңдайтынбыз білім ғой. Жаңа айтып отырмын ғой, мысалы мен істелмеген нәрселердің бәрі болашақ деп, да? Енді солар істелмеген нәрселердің бәрі мені болашақта бір жақсы нәрсе болатындай. Келесі мен туатын ұлым гений болады деп армандайтын аналар секілді, шынымен де сонда істелмей жатқан нәрселер, атқарылмай жатқан идеялар мені осылай әп әдемі, әппақ болып сүйреп жүреді. Ол болашақты солай елестетем. Сіздің жалпы бір журналистикаға да бір белсене араласқаныңызды білеміз. Осы саладағы өзгерістерге де, жалпы жаңалықтарға да бір сергек қарайтын жансыз. Жалпы қазіргі қазақ журналистикасы бір қазақ қоғамының бір ең бірінші идеологы деген сияқты сөздерді бір мақтанышпен айтып жүреміз ғой. Осы сөз қаншалықты шындыққа сәйкес келеді? Енді біз айттым ғой жаңа, біз енді кеңес үкіметінің соңғы жағымыз. Онда кеңес үкіметтік идеология нақ-нақ болды, идеология болды. Соның бірі мысалға, соншалықты елді, соншалықты мемлекетті біріктіріп тұрған ол қолданыста болған нәрсе орыс тілі болды. Яғни тіл біріктірді бәріне. Яғни ол орыс тілі ол басты идеологиясы болды олардың. Ал біздің қазір біздің тәуелсіз елде, енді біз политологтарда айтып атқан сыңайлы ғой, мысалға совет үкіметінен кейін, коммунистік идеологиядан кейін белгілі бір вакуум бар деп, бізде қазір идеология шынымен де тұрақталмаған идеология. Әлі сан тарапта идеологияда біреу былай дейді, біреу былай дейді, біреу басқа дейді. Жүйеленбеген идеология болғандықтан біздің нелерді мен идеологтар деп айта алмаймын, өйткені біздің журналистер қашанда тәуелді ғой. Белгілі бір мекемеге, белгілі үкіметке болмаса белгілі бір мүддесі бар ұйымға тәуелді болғандықтан әр түрлі сойыл соғу мүмкін де. Сол себептен егер бізді біріктіріп тұрған бір тамаша идея тұрса, жарайды, біз тіл болсын да, қазақ тіл болсын біздің идеологияның негізі. Өйткені шынымен тіл біріктіреді ғой бізде, тіл біріктіреді. Егер біздің қазір қасымызда бір басқа ұлттан біреу болатын болса, ол бізбен арқа жарқа сөйлесіп отыратын болса біздің тілде, ол біздің жақынымызға айналады да. Ол біздің кәдімгідей өзіміздің етене адамымызға айналады да. Яғни бұл тілдің идеологиялық үлкен күш екенін аңғарамыз осыдай. Осындай бір үлкен бір құбылыс келіп бізге дендеп кіріп қоғамымызға, соған бізді сол нәрсе бізді қазір алдыға сүйреп кетіп бара жатса, онда біз шынымен де осы идеологияға біздің журналистер қызмет етті деп айтар едік. Бірақ ондайды көрмей тұрғаннан кейін мен журналистиканы осы идеолог, бас идеолог деп айта алмай тұрмын да. Ал бірақ содан кейін мен журналистикаға аса екі жыл оқыған болмаса, мен жанама қатынасым бар да, енді ол кәсіп таппаған кезде, кәсіптен тыс қалған кезде енді қолымнан келетін дүниелерді атқардым, журналда, газетте жүріп. Бірақ таза журналист болмағанда бұл сұраққа маған жауап беру өте қиын. Енді бір шағын сұрақтар қойсам әңгіменің соңында, сіз бір нақты жауап берсеңіз, әлемге әйгілі қай режиссермен бірігіп кино түсірер едіңіз? Жақсы көретін түріктің режиссер ба, Нұри Билге Жайлан дейді. Сонымен түсірер едім, бірақ оның да құлқы жоқ деп ойлаймын, менің де. Соңғы оқыған кітабыңыз қайсы? Соңғы оқыған Кафканың Қамал. Жастар жағы осы үлкендер жиі айтып жүргендей шынында да азып бара жатыр ма? Жоқ. Армандарыңыз орындалды ма? Жоқ. Армандар орындалса мен тоқтап қалар едім деп ойлаймын. Ол мен жетелеп жүргені дұрыс қой. Неден қорқасыз? Арсыздықтан шығар. Арсызды. Неге қарап қуанасыз керісінше? Мен балаларыма қарап қуанам. Қандай арманыңыз бар? Енді менің арманым жаңа сіздің сұрағыңыз секілді ғой. Енді дәл қазіргі мен турсолық арманымды айтсам, сол неге келесін шығар, кино түсіру ғой. Бір кино түсіру. Жақсы, рахмет Данияр мырза. Осылай уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңіз айтқан армандарыңыз орындалсын. Отбасыңызға амандық, ісіңізге береке тілейміз әке. Рахмет.
Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі режиссер, кинодраматург Данияр Саламат мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.